қазақстан республикасы тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Түркістанның түлегі Созақ, Алғабас, Түркістан аудандарында ұзақ жылдары партия совет қызметінде белсенді басшылық қызметтер атқарған Рахматулла Момбековті еске алуға арналған кеш өткізіліп, мемлекет қайраткерінің өнегелі өмір жолы туралы айтылып, ол кісінің қызметтес замандастары атпал азамат туралы естеліктермен бөлісті. Рахмет деген сол кездегі өте сауатты, өте білгір адам. Бірақ бізде сонда нәрсе бар. Өте сауатты білгір адамды бірінші басшы жақсы көрмейді. Сөйтіп, бірақ арман Түркістанға келу керек еді, бірақ мынада соны жеткізбеді. А соның бәрі оңай тірлік емес, бұның бәрі моральный бұл кісіге өте үлкен психика әсер етті. Жүрегіне салмақ қойын, страшын салмақ қойын. Анаяққа барса да ұйымдастырады, мынаяққа келсе де ұйымдастырады, бірақ ішінде таба алмайды. Болмаса оны аяп жүрген жоқ, исполком емес, сразу ауылға бірге жеткізіп жібереді ғой, бірақ ішінде жоқ. Бірақ сөйтіп жүрген кезде бұл кісі жаңағыдай өлең жазған. Ал ол кезде бүйтетін тұр. Өлең айтатын адам партияның қызмет істемеу керек. Ақын болған адам партияның қызмет істемеу керек. 56 жасында өмірден озған Рахметулла Момбеков тірі болғанда бүгінде 87 жасқа толған болар еді. Осыған орай Рахметулланың інісі Райбек Момбеков ағасының туған күніне жыр шашу арнады. Бұл өмір атты әннің тұсаукесер рәсімін жасады. Әнді өңірге белгілі әнші болашағынан үлкен үміт күттіретін жас талант иесі Нұржан Жүсіпбек орындады. Бұл өмір ағып жатқан судай екен, жарық дүние мен сені қимай өте. Досы жоқ, жолдасы жоқ кейбір адам. Сынған кезде құрай екен. Бұл әннің музыкасын бірқатар әндердің авторы Болат Мұсабеков жазған екен. Ол Райбек Момбековпен шығармашылық серіктестігіне тоқталды. Бұл ән мына Райбектің туған ағасы Рахматулла Момбековтің өмірінің ақырында жазылған өлеңіне шыққан ән. Тарихы бұдан 30 жыл бұрын ба сол жазылған екен. Содан Райбек бір күні бір жиында: «Болат аға, осыны оқып көріңізші, осыған бір ән жазсаңыз қалай болады» деп. Мен алып, жарайды, мен көрейін, мүмкіншілік жасап көрейік. Сонымен мінекей сол бастадық, бір үш айдан асып кетті, төрт айдай болды ма, мінекей әнді жарыққа шығарып, бүгін мынау Райбектің үйінде әннің тұсаукесерін істеп отырмыз, кітабында тұсаукесерін істеп отыр. Сондықтан бұл ән, Құда қаласа, мынау әнді орындаушы Шымкенттегі опера балеттің әншісі Жүсіпбек Нұржан айтты. Сондықтан көпшілікке қазір ұнап отыр. Құда қаласа, ары қарай өмірі ұзақ болсын. Басқосуға жиналғандар Рахметулла Момбековтың өмір жолы туралы ойларымен бөлісіп, алдағы уақытта Тұран Түркістан телеарнасынан Түркістанның түлегі атты бағдарлама жасауға уағдаласып, қоғам қайраткерлерінің өнегелі өмір жолдарын болашақ ұрпаққа жеткізуге шешім қабылдады. Алғашқы басқосуға қатысқан Рахметулланың ұлы Алдияр жиналған зиялы қауым өкілдеріне отбасы атынан ризашылығын білдіреді. Әсіресе басқосуға қатысқандар соңында іздеушісі бар қашанда елгезек, көп істердің ұйтқысы болып жүретін Райбек інісінің өткен жылы шығарған Рахматулла Момбеков туралы тарихи тұлғаларда мемлекет қайраткерлерінің пікірімен астасқан Түркістанның түлегі кітабының да оқырмандар тарапынан жылы қабылданғанын, биылғы бұл өмір әнінің де сәтті шыққандығына ризашылықтарын білдіріп, оны үлкен сахналарда орындауға лайық туынды екенін атап өтті. Рахматулла Момбеков ағамыздың Түркістанда Алғабас ауданында, Созақ ауданында атқару комитетінің төрағасы 18 жыл қызмет еткені жайлы, ол кісінің толық қызметі жайлы, жолдастарының бірге жүрген қызметтестерінің естеліктері негізінде осы кітап шықты. Алдын 91 жылы әндер жинағы шықты. Былтыр ас беріліп, өзінің замандастары ұсыныс жасады. Үш ауданда көшелердің аты берілсе деген, мектептің аты берілсе деген. Енді сол әндер жинағынан
сол кісінің сөзіне әндер жазылып, бүгін сол жаңағы бұл өмір өлеңінің тұсаукесері болып отыр. Қазіргі таңда түркі дүниесінің рухани орталығы болуға талпынып жатқан 2000 жылға жуық тарихы бар қаламыздың дамуына сүбелі үлес қосқан мемлекет қайраткерлерінің өмір тарихын еске алу, оларға көше атын беру, өзі оқыған мектепке есімін беру арқылы өлі риза болмай тірі байымайды деген пікірлерін білдірді. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран Түркістан.